Елімізде орташа зейнетақы мөлшері 120 мың теңгеден асты. Оның ішінде 37 836 теңге базалық төлем. Соңғы 5 жылда бұл төлем еңбек өтіліне қарай есептеліп, әр адамға жеке тағайындалады. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі базалық төлемді өсіру арқылы алдағы 2 жылда орташа зейнетақы мөлшерін 136 мың теңгеге дейін көбейтпек. Өзгеріс әлеуметтік кодекс жобасы арқылы жүзеге асады. Жалпы еліміз бойынша бүгінде 2 миллион 300 мыңға жуық адам зейнетақы алып отыр. Биыл жарты жылда зейнеткерлерге республикалық бюджеттен 1 триллион 649 миллиард теңге төлем аударылған.